7 жасар және оның 13 жасар ағасы сабақтан кейін теледидар көруге орналасады. Балалардың ата-аналары жұмыстан тыс уақытта тағы бірнеше сағат үйде болмайды. Және олар тамақ ішер алдында бірге бірдеңе көруді шешеді. Бала диванға жайғасады, ал қыз теледидардың дәл алдына отырып, оны қосады. Әдетте осы уақытта оның сүйікті пани шоуы басталады, және ол ешқашан бір эпизодты жіберіп алмайды. Оның ағасы басқа нәрсені қалайды, бірақ ол әпкесінің бақытты болғанын жақсы көреді. Сондықтан ол әрқашан оған не көретінін таңдауға мүмкіндік береді. Дегенмен, бүгін ол дұрыс арнаны қосқанда, ол жерден басқа нәрсе шығады. Теледидар динамиктерінен таныс тақырыптық әннің орнына цирк музыкасы естіледі. Қыз экранда сайқымазақ помпонның жарқын сөздерінің пайда болуын бақылайды. «Ей, бұл пони емес», ол ағасына айтады. Бірақ ол оған бұрылғанда, ол ұйықтап жатыр. Ол бақытты емес, бірақ бұл бағдарламаға мүмкіндік беруді шешеді. Мүмкін пони бәрібір қайтып келетін шығар. Цирк музыкасы тоқтап, экранда қанағаттанған сайқымазақ пайда болады. «Сәлем, балалар», дейді сайқымазақ. «Сіз көңілді ұнатасыз ба?» Қыз көңілді жақсы көреді. Мүмкін, бұл жаңа шоу соншалықты жаман емес шығар. Ол кәдімгі американдық қаланың көшесімен келе жатқан помпонды бақылап отыр. Ол өтіп бара жатқанда, қол бұлғап тұрған бақытты сайқымазақты бәрі жақсы көретін сияқты. Помпом ер адам шөп шабатын үйдің алдына тоқтайды. Ол ер адамды жұмысын тоқтатып, оған қосылуға көндіреді, және олар тротуарда бірге бақытты жүреді. Қыз әзілдің не екенін түсінбейді, бірақ бәрібір әрі қарай қарауды шешеді. Помпом және оның жаңа досы цирк шатырының астында безендірілген үйдің алдына тоқтайды. Помпом осында тұрса керек. Ол жігітті ішке шақырады. Екеуі де үйге кіреді. Ішінде помпом ер адамды өзі тамақ әзірлеп жатқанда отыруға шақырады. Ол помпомның ас үйге кіріп бара жатқанын бақылайды. Сол жерде ол пышақтарын қайрай бастайды. Камераға етті қалай жақсы пісіру керектігін, теріні қалай ақырын алып тастау керектігін және болашақ сорпалар үшін сүйектерді қалай сақтау керектігін түсіндіреді. Қыз помпомның өзінің ерекше сабағын өткізіп жатқанын таңданыспен бақылайды. Мүмкін бұл жақсы шоу шығар. Мүмкін бұл оның жаңа сүйікті шоуы шығар. Ол ағасы әлі ұйықтап жатқанда орнынан тұрып, ас үйге қарай бет алды. Ол пышақ блогы тұрған есептегішке жету үшін тартпаны сырғытып, ет кескішті суырып алады. Ол оған қарап, оның шағылысуынан жарқырап, оның өткір жиегіне тәнті болды. Қыз қонақ бөлмеге оралып, ұйықтап жатқан ағасының қасындағы диванға тұрады. Ол помпомның қызыл қайнаған еті бар қазанынан алыстап бара жатқанын және тікелей камераға қарап тұрғанын көреді. Қыз пышақпен бірге тұрады. Помпом экраннан көріп, оны бақылап тұрғандай, көздерінде таңданыспен камераға қарай жүреді. Помпом сыбырлай бастағанда, ол пышақты ақырын басынан жоғары көтереді. «Жүр, мынаны істе». Күтіп тұрғанда ернін жалап. Ол бір секундқа кідіріп, ұйықтап жатқан ағасына тағы бір қарап, кескішті тастайды. «Сәлем, мен доктор Боппын. Бұл CP 993-тен шыққан. Оны помпон сайқымазақ деп те атайды. Бірақ алдымен сенен көмек сұрауым керек. Біз CP-ден қор мұрағаттарындағы азырақ белгілі аномалиялар туралы көбірек айтуымыз үшін сізге көмектесудің ең жақсы жолы жазылу, хабарландыруларды қосу және бейнелерімізді бөлісу. Бұл бізге CP-ден көбірек қор нысандарын бөлшектеуге көмектеседі. Енді сайқымазаққа қайта оралайық. CP-ден 993 бұл CP қорының балаларға арналған сайқымазақ помпон телебағдарламасына берген белгісі. Бір қарағанда, шоу ашық түстері, эмблемасы, басты кейіпкер сайқымазақ помпон пайдалы дағдыны меңгеретін немесе маңызды іспен айналысатын қызықты суреті бар стандартты балаларға арналған мультфильм болып көрінеді. Бағдарламада қосалқы құрам жоқ сияқты, ал помпон әр эпизодқа қайта оралатын жалғыз кейіпкер. Топтамалар әдетте эпизодтар арасында ауысады, ал помпон жиі жаңа жерде пайда болады. Бұл шоу балаларға арналған болса да, бұл оғаш телебағдарламаның әдеттен тыс қасиеттері бірден пайда болады. Біріншіден, 10 жастан асқан кез келген адам оны көргенде, шоу бастала салысымен бірден білімін жоғалтады және бағдарлама аяқталғанша комада қалады. Олар оянғанда, олар есінен танып қалмас бұрын, жан түршігерлік бас ауруын сезінгендерін хабарлады. Помпон сайқымазағының құжатталған эпизодтарына үлкен қаладағы помпон кіреді. Онда помпон Америка құрама штаттарының Нью-Йоркті еске түсіретін
үлкен қаласында пайда болады және көрерменге масалардың спиралы сияқты қарапайым құралдармен от жағу кезінде анықталмаудың әртүрлі жолдарын үйретеді. Эпизод Помпомның экраннан шықпас бұрын үлкен ғимаратты өртеп жіберуімен аяқталады. Камера жанып жатқан ғимараттың орнында тағы бірнеше минут тұруын жалғастырады және фонда айқай естіледі. Помпомның радар астындағы сенбілігі деп аталатын тағы бір эпизодта ол тағы да үлкен қалада. Бұл жолы Англиядағы Лондонға ұқсайды. Онда Биг пен Фонда көрінеді. Бұл эпизодта Помпом әйелдің үйіне кірген кезде оның артынан үнсіз еріп келе жатқанын көрсетеді. Ол келгенде Помпом оған үлкен қасапшы пышақпен шабуыл жасайды. Аудиторияға кеңес бермес бұрын және адамдар көп жиналатын жерлерде қалай назардан тыс қалуға болады. Помпом шындыққа тереңірек үңіліп, әскери тұтқындар лагерінде сайқымазақты көрсетеді. Онда Помпом тұтқынға алынған сарбазды азаптап, солдат жауап бере алмайтын мағынасыз сұрақтар қойып жатқанын көрсетеді. Бұл тұтқын қайтыс болғанға дейін жалғасады. Содан кейін Помпом ауыр, бірақ өлімге әкелмейтін жарақат алу әдістерін егжей-тегжейлі сипаттайды. Помпом сені жек көреді. Құжатталған эпизодтардың ішіндегі ең қорқыныштысы. Онда Помпом бос бөлмеде жалғыз отырып, үнсіз және көрерменге 30 минут бойы қатыгездікпен қарап отырады. Бірақ ең оғаш нәрсе, бұл Помпомды қордың қорғалған сайтының бейне мұрағатының бөлмесінде тапқан қарғысқа толы эпизодтың тақырыбы. Помпом клоунының жазбалары сақталатын жер. Бұл эпизодта ашуға толы Помпом Сипеден бірнеше нысандарды ұстау шарттарын бұзу әдістерін сипаттайды. Содан кейін ол осы нысандарға тағайындалған зерттеушілер туралы жеке мәліметтерді, соның ішінде оларды өлтірудің бірнеше ықтимал жолдарын ұсынбас бұрын олардың жұмыс тәртібін береді. Бұл эпизод туралы қызықты мәліметтер. Бір кезде Помпомның жанынан өтіп бара жатқан белгілі бір қор зерттеушісінің анимациялық бейнесін көруге болады. Қабырғадағы сағат уақытты көрсетеді және сол зерттеуші кейінірек оның дәл осы уақытта бейне мұрағаттан өткенін растады. Бірақ ол жерде телебағдарлама түсіріп жатқан сайқымазақты көргені есінде жоқ. Помпом клоунының эпизодтары белгісіз дереккөзден көрсетілуін жалғастыруда. Бірақ болашақ эпизодтар жұртшылықтың көруіне жол бермеу үшін Эпсилон Бета 3 протоколы арқылы тыңдалуы керек. Барлық хабарлар қордың мұрағатына жазылады және аномалияға зерттеу жүргізу үшін 10 жасқа толмаған субъектілерді пайдалану керек. Олар эпизодта не болып жатқанын сипаттағаннан кейін олар дереу үй класындағы амнезияны қабылдауы керек еді. Бұл эпизодтар оларды көретіндерге қауіп төндіретініне қарамастан, өйткені олар қоғамдық хабар таратудан қауіпсіз түрде бұғатталуы мүмкін. Сипеден 993 адам қауіпсіз деп жіктелді және қазіргі уақытта Помпом сайқымазағы ұстамды болып көрінеді. Енді доктор Бобтың файлдарынан тағы бір жазбаны қараңыз және жазылу, хабарландыруларды қосу және осы бейнені достарыңызбен бөлісу арқылы маған қосылыңыз. Осылайша біз қордың сипи құпия мұрағаттарын зерттеуді жалғастыра аламыз.